Соңғы 2 жылда отандық азық-түлік өндірісі 40%-ға ұлғайып, 3 түрін теңгеден сәл асты. Жалпы алғанда, Қазақстан импорттың үлесі 50%-ға жететін ірімшіктерді қоспағанда, біз сондай қант пен майды импорттаймыз. Қазақстан тұтынғаннан 2,5 есе көп ұн өндіреді. Барлық артықшылықтар сыртқы нарықтарға экспортталады. Көкөніс өндірісі қажеттілікті 90 қамтамасыз етеді, ал қалғаны көрші елдерден импорттық жеткізілімен ауыстырылады. 2022 жылдың қорытындысы бойынша азық-түлік тауарларының экспорты 2,5 млрд доллардан асты. Негізгі экспорт тұмыды елдеріне 3-тен бірі қалған елдерге тиесілі. Министрлер кабинетінің төрағасы Қырғыз Республикасы президенті әкімшілігінің басшысы Ақылбек Жапаров Қытайлық China National Electric Engineering (CNEEC) компаниясының өкілдерімен кездесті. Кездесу барысында энергетика саласындағы жобаларды, оның ішінде жаңартылатын энергия көздері саласындағы жобаларды іске асырудағы ынтымақтастық мәселелері талқыланды. Сонымен қатар, CNEEC өкілдері негізгі министрліктермен экология және ресурстарды тиімді пайдалану мәселелері бойынша кеңес берді. Шетелдіктерге Белоруссияда жұмысқа орналасу жеңілдетілгендіктен арнайы рұқсат алуды қажет етпейтін кәсіптер мен лауазымдардың тізімі кеңейтілді. Олардың қатарына суретшілер, ағаш ұсталары, агрономдар мен жануарлар ғалымдары қосылды. Сондай-ақ тізімде қазір барлық медициналық мамандықтардың дәрігерлері бар. Олардың тапшылығы өткен жылдың жазында бос жұмыс орындары банкінде көрсетілген. Жұмысқа орналасу процедурасы аз уақытты ала бастады, бірақ шетелдіктердің құқықтары мен міндеттері сақталды. Қазір Белоруссияда 42 мыңнан астам шетелдік жұмыс істейді. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 3-тен біріне артық. Негізінен адамдар Ресейден, Қазақстаннан, Украинадан, Қытайдан келеді. Британияда медицинаға қатысты тағы бір мәселе елде қызылша өршіп тұр. Осы сәтке дейін аталған ауруды жұқтырған 216 жағдай тіркелген. Көбі жасы 10-ға толмаған балалар дейді дәрігерлер. Осыған байланысты Британия үкіметі ата-аналарды балаларына қызылшаға қарсы екпе салдыруға міндеттеп жатыр. Екпенің 2 дозасы ұсынылған. Біріншісін бала 1 жасқа толғанда, екіншісін 3 жаста салу керек. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы тірі жүргендердің 90%-дан астамы жасы 60-ты алқымдаған егде кісілер екенін анықтады. Зерттеу кәрі құрлықтың 34 елін қамтыған. Мамандар вакцинаны қабылдамағанда ковидтен көз жұмған еуропалықтардың қатары 2 есе көп болар еді, яғни 4 миллионнан асар еді дейді. Бірақ қауіп әлі де бар. According to wastewater estimates, біз босаңсып кеттік. Әлем бойынша ковидке қарсы вакциналау деңгейі төмен. Екпе алуға үндеу жариялаған сәттен бастап 5 жылдың ішінде ересек адамдардың 55% ғана вакцинаның бірінші дозасын салдырған. Коронавирус әлемге әлі де қатер төндіріп тұр. Оның инфекциясы барлық елді кезіп жүр. Халықпен жұмыс істеу қиын. Оларға жақсылық ойласаң, жамандыққа жориды. Кейбір адамдар вакцинаны қабылдаудан бас тартып жатыр. Сондағы сылтауы, бұл екпе туралы мүлде естіген емеспіз дейді. Біз жан-жақта ақпарат беруге тырысып жатырмыз. Нәтижесі де жоқ емес. Нигериялық Free Recycle ұйымы ескі шиналарды тротуар мен еден плиткаларына, флип-флоптарға және басқа тауарларға қайта өңдейді. Компанияның атқарушы директоры Нигерия қалаларының көшелерінде қолданылған шиналарды байқамау өте қиын дейді. Free Recycle 2018 жұмысын бастап, бүгінде штатта 150-ден астам адам бар. Компанияның ең танымал өнімі резеңке төсеніштер. Бұл ретте өндіріс үшін шикізат тегін болғанымен өнім бағасы нарықтағыдан сәл қымбаттау. Компания мұны ұзартылған жарамдылық мерзімімен түсіндіреді.